Түсейші. Сәлем, сәлем, достар, сізбен бірге Әлкесі және Иә, де Абдос KZ. Бүгін біз вообще больницаның қасындамыз. Больницаға жатуға келдік. Мынау больница әдемілеп қойыпты ішін. Өзінше, достар. Стоп қоямыз. Достар, бұл аурухана. Енді біз не соткамды касса тұрмыз. Достар, жалғастырамыз. Міне біз аурухана жүрміз ғой, короче, жүрміз ғой. Мынада екі басты бар екен. Қара, қара. Неге десеңіздер, біз, я білем, неге десеңіздер, біз полициядан қаштық, соны құлап қалғанбыз. Әне сенікі. Я білем мен. Білем деймін. Біз құлап қалғанбыз, не, полициядан қашқанда полиция бізді ұстай алған жоқ әлі олар. Топастар жүр, бізді қуып. Сенікі де прикольно. Иә. Енді біз осы ауруханада жүретін боламыз. Бізге айтты, сендер жатпас, жүре беруіңе болады, жатпай ақ қойыңдар деді. Бізге көп жүгіру керек осы аурухананың ішінде, жүгіріңдер деді. Жүгірсеңдер, сендер тез жазыласыңдар деді. Еще мынау менің жататын жерім, міне. Так. Е, мен де жатайын да. Міне жатамыз. Достар, таң болғанда кездесем. Былай жаңа. Достар, таң болды, енді біз кеттік. Али, Жүгіреміз. Жүгіреміз, достар, жүгіреміз. жүгіреміз, жүгіреміз. Жүгір, жүгіреміз, жүгір, жүгіреміз. Даже астыға дейін жүгіреміз. Жоқ, даже далаға дейін жүгіреміз. Али, ана жерде біреуге жазып тұр, бері кел. Не бұл? Бандиттің үйі. Кеттік. Кеттік, бандиттің үйіне кіріп көрейік. Қорқыныш. Е, мынау қорқыныш, қорқынышты үй деген сөз ғой анау. Бұл қорқынышты Міне, үй. бізге факел керек, иә. Али, кеттік екінші этажға. Жоқ, қорқынышты үй бұл. Біздің қорқынышты үй ғой. Али, кеттік екінші этажға. Қазір кеттік. Көрдім екінші. Қайда? Мен таба алмай жатырмын. О. Не, бері кел. Қорқынышты емес, күлкінішті сияқты ғой. Ол қорқынышты бола бастады. Қандай қорқынышты үй, кеттік, қаштық. Кеттік. Жоқ, жоқ, шық. А то сөйлеуді қоймайды, шық. Шық, сөйлеуді қоймайды қазір, шық, мен артынан жүр. Менде золотой яблоко бар. Кеттік, Алина, үйге кіріп кетеміз. Жоқ, үй емес, мен артынан жүр, біздің үйге кеттік. Ойдың алдына, есігінің алдына тұрсаң, қорқынышты дыбыстар шығады ғой деймін. Және мен көрдім бандиттің үйі, осы ма? Бұл бандиттің үйі емес, бұл қорқынышты үй. Бұл үйдің алдына тұрсаң, қорқынышты дыбыстар шығады. Бұл үйді тексеру керек. одна раз подойдете. Не істесек болады? Не істесек болады? Не істесек болады? Жоқ! Қашты! Көрейік қазір қайтадан кіріп сол дыбыс шыға ма екен. Жоқ! Қашты, қашты! Күлме! Күлсең одан қатты дыбыс шығады. Күлсең одан қатты дыбыс шығады. Мен саған айтып тұрмын ғой. Қазір одан қатты дыбыс шығады. Күлмеші. Пожалуйста, күлмеші, мен қорқып жатырмын ғой. Еще раз не подойдете. Арқа, арқа. Кеттік больницаға. Қаштық, қаштық. Қаштық, қаштық. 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 Мынау кімнің үйі? Мынау кімнің үйі бұл? Кімнің үйі бұл? Басқа біреудің үйіне кіріп кеткен соң. Жоқ, бұл үй вообще көңілді екен. Көрейік. Прикол айтам екен, көрейік. Прикол айтып берші бізге көңілді үй. Прикол айтсайшы. Кеттік бандиттің үйіне. Бандиттің үйі емес, ол қорқынышты. Қашан айтамын, ол бандиттің үйі емес, қорқынышты үй. Кеттік. Ой, өзім шатасып кеттім. Қайда, қайсы қорқынышты? Сәпсүк, сәпсүк. Сәбі, сәбі, зүк. Телевизорға қараңдар. Телевизор, телевизор. Міне, телевизорға қараңдар. Күнде. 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 Е, бұл Күнде, бұл күнде. Көңілді үй сияқты екен, бұл қорқынышты ғой негізі. Хе, бұл. Телевизор қайда? Телевизор қайда? Телевизор. Телевизорға қарасаң, сен бауырым. О, қарадық. Е. Бұл телевизор екен ғой. Мә, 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 судырам. О, телевизор екен ғой, бағанадан бері осыдан қорқып жүрік қой. Өшір мына. Ужас киноны. Ну, өшір, ну. Өшірдік, кеттік, өшіріп тастадық. Е, өзім е, қосылған жоқ. Неге дыбыс шықты? Қосылып тұрмаса, дыбыс шығып жатыр. Қаш! Е, қаштық, мен қорқып жатырмын. Қаш, қаш. Қазір, достар, стоп, қоя тұрайық. Сіздермен болған Али KZ және Алдыш KZ, дыбыстарды салған Азамат KZ. Қош.